Rodnoy'da 70'ten astam kolledj studenti astan ulanıp, bir katarı auruhanağa jatkızılgan. Olardın jağdayı kalay eken bizben tikelei baylanıska şıkkan Kostanay oblısındağı menşikti tilşimiz Daurenbek Abdibek'ten sırayık. Daurenbek, bolğan oqiğa turalı kanday akparat bar? Hayırlı gün, Rodnoy'dağı kolledjlerden birindegi 70'ten astam studenttin astan ulanğan turalı akparat keşe keşkisin taray bastadı. Bu turalı әзірге ресми органдар нақты мәлімет берген жоқ. Дегенмен санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті мен денсаулық сақтау басқармасы бұл оқиғаны растады. Медициналық мекемеге жүгінгендердің бәрі жүректері айнып тұрғандар туралы айтқан. Олардың жағдайы қазір жеңіл және орташа деп бағаланып отыр. Ауруханаға қанша студент жатқызылды? Олардың жағдайы қалай екен? Ауруханаға 10 шақты студент жатқызылған, қалғандарына алғашқы медициналық көмек көрсетілгеннен кейін үйлеріне жіберілген. Әрине, олардың жағдайы әзір дәрігерлердің бақылауында болады. Ал студенттердің сол күні қайдан тамақ ішіп, нақты қандай астан ұшынғаны туралы әзір белгісіз. Бұл туралы біз алдағы уақытта анықтап көрермендерге айтатын боламыз. Нұргүл? Рахмет. Студенттер тезірек сауып кетеді деп үміттенеміз. Бізбен тікелей байланыста болған өңірдегі тілшіміз Дәуренбек Әбдібек болатын.